Ел ақпаратына оралайық. Мәжіліске бір мандатты округтерден түсіп жатқан кандидаттар да таңдауын жасап жатыр. Елордалық үміткерлері Дәулет Тұрлыханов пен Дәулет Мұқаев таңертең ерте өз сайлау учаскелеріне барды. Танымал спортшы мен қоғам белсендісі конституциялық құқығын пайдаланып дауыс берді. Ал Шығыс Қазақстан облысынан мәжіліс депутаттығына үміткер Ербол Көбентай сайлауға 85 жастағы анасымен бірге келді. Осы өңірден сайлауға түсіп жатқан Оксана Каленова болса, аралас сайлау жүйесі дауыс беру үлкен мүмкіндік беріп отыр деп санайды. Ал оралдық Нәдір Құрымбаев саяси науқан әділ өтіп жатқанына сенімді. Жалпы Ақмола облысында да саяси науқан қыза түсті. Бұл аймақтан Меруерт Қазыбекова Ақжол демократиялық партиясының атынан бақ сынап жатыр. Бір мандатты округтен түсіп жатқан кандидат таңдауын жасады. Ал Атырау облысында 412 мыңнан астам сайлаушы бар. Солардың бірі жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы облыстық филиалының төрағасы Нұрайнаш Қамалова нөмірі 34-ші сайлау учаскесінде дауыс берді.